Жол-көлік оқиғасына түсу қаупы автомобильдер ойлап табылғаннан бері пайда болды десек, сіздерге еш жаңалық ашпаспыз. Ең алғашқы жол-көлік оқиғасы 1896 жылы Лондонда тіркелген болатын. Көлікке сызат көңілге қаяу түсіретін мұндай оқиғалар әлде бар. Қазақстанда соңғы 10 жыл ішінде тас жолдарда 34 мың адам көз жұмды. Бұл көрсеткішті 10 мың адамға шаққанда Қырғызстан, Ресей, Армения мемлекеттерімен әлде қайда жоғары. Апатты алдын алу мақсатында тиісті органдар жол қауіпсіздігінің жаңа тұжырымдамасын ұсынды. Армысыздар, эфирде транспорт және логистика. Менің есімім Ғалымжан Кеңшілік. Бүгін қазақстандықтарды жол көлік апатынан қалай сақтаймыз деген тақырыпта сөз қозғаймыз. Жыл сайын әлемде жол көлік апатынан 1 миллион адам мерт болады. Біріккен ұлттар ұйымы бұл көрсеткішті қысқарту мақсатында әлем елдерін 10 жылды қамтитын бастамаға бірігуге үндеген болатын. Оған сәйкес әр мемлекет жол қауіпсіздігін қамтамасыз ететін саясатын жетілдіру қажет. Алайда 28 мемлекетте ғана көлікті мас күйінде басқару, жылдамдықты арттыру, қауіпсіздік белбеуін тағуды реттейтін қатаң заң жүйесі бар. 2011-2015 жылдар аралығында Қазақстанда 88814 жол көлік апаты тіркеліп, 13894 адам қаза болған, оның 5000-ы бала. Адамның өмірі ең басты құндылық екені бәрімізге белгілі. Осы мақсаттарда жол қауіпсіздігі мәселесі біз бүгінгі таңда әрбір адамды толғандырып отыр. Өйткені жолдарда жол көлік апатына түсіп, жарақат алып әртүрлі мүгедек болатын немесе қаза табатын адамдар саны соңғы кездер көбейіп кетті. Осы мәселелерді талдай келе, зерделей келе бас прокуратура жанындағы құқық қорғау органдарының академиясы, оның ректоры Ұлан Сапарұлы Байжановтың басшылығымен зерттеу және жұмыс тобы құрылып, осы жол көлік апаттарына қатысты мәселе жан жақты зерделенді. Соның нәтижесінде 2016 жылы жолдағы қауіпсіздікті қамтамасыз етудің ұлттық тұжырымдамасының жобасы әзірленді және ол халыққа таныстырылды. Тұжырымдаманың басты мақсаты жол көлік апатынан болатын өлім жітімді қысқарту. Мәселен, қазір әр 100 мың адамның 15-і қазаға ұшырайды. 2020 жылға дейін бұл көрсеткіш тым болмағанда 9 адамға азаю тиіс. Бұл экономикалық тұрғыдан да шығындардың қысқаруына әсер етеді. Себебі сақтандыру компанияларының төлемдері азаяды. Жол жабынына да зақым келмейді. Дүниежүзінде жол көлік оқиғалары салдарынан жыл сайын миллион адамның өмірі үзіледі дедік. Қосымша 25 миллионы жарақат алады. Бүкіл әлемдік банктің өзі ғана бұдан жылына 500 миллиард доллар шығын көріп отыр. Мәселенің бір шешімі айналма жолдарды енгізу. Бұл арқылы көлік жылдамдығы біршама азаяды дейді мамандар. Сонымен қатар жаяу жүргіншілер үшін де жолдан өту оңғайлы болады. Тұжырымдама аясында балалар көп шоғырланатын жерлерде жылдамдықты шектеу ұсыныстары қарастырылды. 2011-2015 жылдар аралығында Қазақстанда 1133 бала қаза болған. Бұл көлік қозғалыс салдарынан қайтыс болғандардың 10%. Әрбір отбасын алаңдататын баланың қауіпсіздігі екені сіздерге белгілі. Осы балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында жолдарда балалар жүретін, балалар шоғырланған жерлерде көліктің жылдамдығын барынша азайту көзделген. Сонымен қатар балалардың өздерін көріну мүмкіндігін қарастырып, олардың киімдеріне немесе рюкзактарына жарық қайтаратын заттар ілу немесе қолдарына білезік тағу тәрізді шараларда көзделіп отыр. Бұл іске асқан жағдайда көптеген балалардың өмірін аман сақтап қалуға болады. Жол апаты болған кезде алғашқы медициналық көмек беріп үлгеру де өте маңызды. Сондықтан болар, тұжырымдаманы әзірлеушілер көлік жүргізушілерін медициналық жәрдем беру курстарынан өткізуді құп көріп отыр. Бұдан бөлек жаңа құжатта санитарлық авиацияның тікұшақтарын тас жолдарда қондыруға мүмкіндік беретін айлақтар қарастырылған. Жол көлік оқиғасына түскен жағдайда бірінші көмекті алу мәселесі, ол бойынша өзінің ұсыныстарын денсаулық сақтау саласының мамандары берді. Яғни ең алғашқы көмектің келу уақытын жеделдету. Ол үшін үлкен трассаларда болған қайғылы жағдайларда жедел жәрдемнің тез жету үшін сол трассаның бойында бекеттер салу немесе ұшақтың келуін қамтамасыз ету тәрізді мәселелер қамтылды. Ал егер қаланың ішіне келетін болсақ, инфрақұрылымды дамыту. Мысалға қалада өздеріңізге белгілі бағдаршамдар жүріс реттейтін болса, олардың қызыл белгісіне қарамай өтіп кететіндер немесе басқа да жағдайлар болып жатады. Сондықтан
қаланың ішінде айналма жолдары, кольцевое движение дейді, айналма жолдарды енгізу ұсынылып отыр. Тұжырымдама көлік жүргізушілерінің білім алу сапасын арттыруды көздейді. Білім және ғылым министрлігі бастамасымен автомобиль жүргізу курстарын мектепте пән ретінде енгізу жоспарланған. Сонымен қатар рульді тізгіндегендермен психологиялық тұрғыдан да жұмыс істеу қажет екендігі атап өтілді. Қазақстанда жыл сайын тәжірибесі шамалы 226 мың азамат рөлге отырады. Өз-өзіне сенімсіз адам көлік ағынына бірден ілесіп кете алмайды. Сондықтан түрлі көлік апатына жол беріп жатады. Ал қала ішінде олардың жүріп тұруы ыңғайлы болу үшін бүгінде түрлі ақылды жүйелер енгізілуде. Шетелдік тәжірибе олардың жол көлік оқиғаларын азайтуға сеп болғанын дәлелдеп үлгерді. Общественный транспорт является основой структуры и системы города. Қоғамдық көліктер қала жүйесінің түп тамыры десек қателеспейміз. Баслейн, интеллектуалды транспорттық жүйелер, заманауи бағдаршамдар. Осының барлығы өзінің жемісін беріп жатыр. Шамамен 96 нысан жоспарда. 11-і енгізілгелі жатса, 42-сі іске қосылды. Алдағы уақытта мектеп оқушыларын тасымалдау форматын ұсынамыз. Егер тәжірибе жайлы айтатын болсақ, шет елдерде осындай бағдарламалар үлкен сұранысқа ие. Датчиков или детекторов. Жол көлік оқиғаларының бірден бір себепкері сапасы төмен жолдар. Апатта қаза болғандардың жартысынан көбі үлкен тас жолдарда көз жұмғандар. Ал еліміздегі халықаралық маңызы бар 24 мың шақырым тас жолдың 29% ғана халықаралық стандарттарға сай болып отыр. Ар жағын өзіңіз бағамдай беріңіз. Жол инфрақұрылымының олқылықтарын алдын алу үшін өткен жылы ұлттық қордан 151.3 миллиард теңге қаражат бөлінді. Бұл ретте тиісті органдар тек жолдың сапасына ғана көңіл бөлмей, жалпы бейне бақылауды дамытуды да қолға алу керек деп есептейді Рустам Халилев. Осы арқылы маман жылдамдық нормасы реттелет деген ойда. Что касается системы фото-видеофиксации, это не только... Фото-бейнебақылау жүйелері мен басқа да тиімді жобаларды бүкіл әлем қолдануда. Бізде шетте қалған жоқпыз. Жол көлік оқиғасына кез келген қателік себеп болуы мүмкін. Тіпті дұрыс қойылмаған көлік те басқа жүргізушілерге кедергісін келтіреді. Осында ағаттықтарды алдын алу үшін қолданып отырған кешенді жүйелер өз көмегін тигізеді деген ойдамыз. Сонымен қатар жол құрылысы мен абаттандыру шаралары, жылдамдықты шектеу мен ыңғайлы жаяу жүргіншілер өткелі баршамызға үйреншікті жайт болуы шарт. Егер жол сапасына мән беріп, бірақ оны бақыламаса, бар жұмыс бекерге кетеді. Сондықтан кешенді жүйелер өте қажет деп ойлаймын. На парковке во дворе или еще где-то. Бұл мәселеге байланысты арнайы заңнаманың әзірленуі тұжырымдама нормаларын енгізуге мүмкіндік береді және тиісті органдардың қайсысы не үшін жауап беретіндігі белгілі болады. Мамандар үйлестіру жағына да екпін жасап, бірыңғай құзырлы органды бекітуді шешті. Дәл сол мекеме жетекшісі үкімет пен мемлекет басшысына барлық жұмыс нәтижелерін таныстырып отырады. Көптеген мемлекеттік органдар, басқа да құзырлы органдар осы жол көлік мәселесімен айналысуда бүгінгі таңда. Бірақ олардың басын біріктіріп тұрған бірыңғай орган жоқ. Сондықтан осы зерттеушілердің пікірі бойынша және ұйғарымы бойынша уәкілетті тұлғаны енгізу көзделіп отыр. Яғни бұл барлық мемлекеттік органдар, басқа да үкіметтік емес ұйымдардың пікірлерін, зерттеулерін біріктіріп, барлық жауапкершілікті өз мойнына алатын және үйлестіруші тұлға болып табылады. Осы үйлестіруші уәкілетті тұлға енгізілген жағдайда жол көлік оқиғасына қатысты немесе жолдағы қауіпсіздік мәселесіне қатысты мәселелер тезірек шешімін табады деген пікірдеміз. Бір көлік жүргізушісінің салғырттығы екіншісінің өліміне себепкер болуы мүмкін. Сондықтан жолда мұқият болып, жол ережелерінің бекерге жазылмағанын ұмытпаңыз. Жол қозғалысының жаңа тұжырымдамасын мамандар биыл қолданысқа енгіземіз деп отыр. Демек, сіз бен біздің жолдағы қауіпсіздігімізді қамтамасыз ететін тағы бір құжат пайда болады. Ал транспорт және логистика бағдарламасы баршаңызға жол амандығын тілейді.